Саламатсыздар. Қош келдіңіздер. Айнура Амантаевна, сізді және ұжымыңызды Ұстаздар күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Білім ордасын басқарудағы біліктілігіңіз бен жетекшілік қасиеттеріңіз мектептің дамуына және шәкірттердің биік жетістіктерге жетуіне негіз болып отыр. Мерекеңіз құтты болсын. Рахмет. Төл мерекеміз құтты болсын! Рахмет құттықтауларыңызға көп көп. Рахмет, мерекеңіз. Мереке құтты болсын! Ортамызға құрметті Бабаканов Ринат Тұрарбекович шақырғымыз келіп отыр. Сізді Ұстаздар күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар. Құрметті оқушылар, бізде жаңа Ұстаздар күні мерекесімен ұстаздарымызды құттықтауға келіп отырмыз. Құрметті Найзабекова Жауһар Сабитовна, сізді Ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Құттықтаймыз. Енді келіп, мәртебемізді көтеріп, ұстаздар мерекесімен құттықтап жатқандарыңызға, марапаттарыңызға көп көп рахмет. Барлығымыздың жұмысымызға абыройменен алға басу тілеймін. Рахмет сіздерге көп көп. Құрметті ұстаздар, сіздерді мерекелеріңізбен шын жүректен